Орамалды қыз, періштені неге өлтірдің? Айгүл Орынбек, 3 жасар Асланның өліміне қатысты тың дерек айтты. Қоғам белсендісі, танымал заңгер Айгүл Орынбек, Сарыағаштағы атышулы жағдайға пікірін білдірді. Бұл туралы ол, желідегі парақшасында жазды. Оранған орамалды қыз, неге періштелерді өлтіруге құмар болды? Сарыағаштағы дәретханадан табылған қыз өлтірілген екен. Біздің сараптамашылардың білімсіздігі. Қыз өз өлімімен өлген деген қорытынды берген еді. Алайда, жақында тағы да бір қызды өлтірмекші болған жерінен орамалдағы қыз тұтқынға алынды. Ол тағы 5 жасар қызды өлтірмекші болған екен. Сарыағаштағы алдыңғы көршісі зорлады деген 5 жасар қыздың өлімінде. Қайта тергеуді талап етемін дейді танымал заңгер. Айгүл Орынбектің айтуынша, ол қыздың да өлімі күдік тудырады. Біздегі тергеу амалдары тиісті дәрежеде тергелмейтінін осы істер дәлелдейді. Яғни, біздің елдің криминалистері, эксперт сарапшылары білімсіз. Халық шулап кетекен деп, бір адамды ұрып соғып қамай салуға болмайды. Ол қанды қол қылмыскер өз қылмысын доғармайды. Жазасы қалатын білген маньяк өз қылмысын әр қарай жасай береді. Ал халық қайтарым, бұндай істерде шыңғылмыскер қалмасын десеңіздер, өтірік жалған ақпаратты естіп алып атойлай бермей, тергеу амалдарының шынайы ашылуын күтіңіздер. Мен бұл қызды жынды деп қамауға қарсымын. Саған кімдер тапсырма берді деп жақсылап тергеуді талап етемін дейді ол. Құрмет көрермендер, сіздер не дейсіздер? Пікірлеріңізді күтеміз.